Қызға ғылауға 20 метр ғана қалды. Жуков үш мекен жайы бойынша орналасқан үйде тұратын ағайын дабыл қағуда. Азаматтардың сөзінше баспана маңындағы жар жылу трассасының салдарынан жыл өткен сайын шайылып барады. Тезірада бекітпесе көпқабатты нысан жыраға құлап кетуі мүмкін. Өзекті мәселені жерлестеріміз шаһардағы құрылыс және жөндеу жұмыстарымен танысқан облыс әкімі Құмар Ақсақаловқа жеткізді. Кезекті бейнематериалға берейік. Петропавлдағы көшелердің жалпы ұзындығы 366 километрді құрайды. Олардың тек 170 шақырымының бойында суағарлар бар. Қазір кейбір жолдардың жиегінде құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл Жасөркен ықшам аудандағы Исмаилов көшесіндегі учаске. Арық қазу ісін қыркүйек айына дейін тәмамдау жоспарланған. Дәл осындай шаруа шаһардың тағы 5 бөлігінде жүргізілмек. Аталған мақсатқа бюджеттен 400 миллион теңге бөлініпті. Где-то порядка 5 километров мы планируем. Жұмысшы кентінде де 5 шақырымға созылатын суағар салу жоспарда бар. Арықтарды ең бірінші кезекте су басу қаупы жоғары аймақтарда қазамыз. Қаланың орталығындағы жұмыста қызған Жұмабаев көшесінде жылу магистралі толық қалыпқа келтірілуде. Жоба 3 жылға жоспарланған. Биыл ұзындығы 900 метр құбыр ауыстырылады. Шаруаны тәмамдаған соң монополист компания учаскені қалыпқа келтіреді, яғни толық асфальттайды. Петропавл жылу желілері серіктестігі істі қыркүйектің 20-сына дейін аяқтауды жоспарлап отыр. Дәл осы уақытта көлік қозғалысы уақытша тоқтатылған Жұмабаев көшесінің бөлігі де қайта қолданысқа тапсырылады. Оң өзгерістер Нұрсұлтан Назарбаев 136 мекен жайында орналасқан үйде де орын алды. Көпқабатты баспана тұрғындары асыға күткен су жаңа лифті іске қосылды. Отлично, нам установили камеру. Өте қуаныштымыз. Лифт жақсы жұмыс істеп тұр. Мердігерлер өтінішіміз бойынша ішіне бейнебақылау камерасында орнатты. Шаруаны тез тындырды. Өзім 9-шы қабатта тұратындықтан қазір көтеріліп міну кезінде қиындық көрмей жүрм. Бұл өзгерісті 2,5 жыл күтіп едік. Жедел саты орнатуға бюджеттен 13 миллион теңге қаржы бөлініпті. Шаруа тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын модернизациялау аясында жүзеге асырылған. Бағдарламаның қызығын Алтынсарин 266 мекенжайы бойынша орналасқан баспана тұрғындары да көріп отыр. Көпқабатты үйдің шатыры мен кіреберісі толық ауыстырылған екен. Справились отлично. Тұрғындардың барлығы риза, алғыстарын айтып жатыр. Шаруаны тез аяқтады. Енді қар еріп, жаңбыр жауып, су ағат деп уайымдамайтын болдық. Осыған ұқсас шаруа шаһардағы тағы 14 үйде жүргізілмек. Оның жетеуі бойынша байқау ұйымдастырылып, мердігерлер бекітілді. Тағы 15 көпқабатты баспанадағы жөндеу жұмыстарына қажет жобалық сметалық құжаттама әзірленіпті. Біртіндеп қаладағы автотұрақ мәселесі де шешілуде. Көлікке арналған орын мен биыл 78 аула қамтылды. Мы давно об этом мечтали, но Богу в этом году пошли на встречи. Автотұрақ салуды бұрыннан сұрап едік. Биыл арманымыз орындалды. Жергілікті әкімдікпен аулаға тағы спорттық тренажерлар орнатылмақ. Ал Жукова үштің тұрғындары облыс әкіміне алғыспен емес өтінішпен жүгінді. Азаматтардың сөзінше көпқабатты баспана бірнеше жылдан кейін жыраға құлап кетуі мүмкін. Бұған себеп жылу трассасының жарды жылдан жылға шаюы. Проблеманы жыраны нығайту арқылы шешуге болады дейді шаһар басшысы Болат Жұмабеков. Укрепление связано будет с переносом гаражей. Вы видели, что... Алдымен жыраның дәл алдында орналасқан гараждарды түсіру керек. 80-ге тартан санды басқа жерге көшіргеннен кейін ғана жарды нығайту жұмыстарына кірісе аламыз. Әрі көшені ойға дейін асфальттауда жоспарланып отыр. Жалпы 5 жыл ішінде облыс орталығындағы 386 аулаға асфальт төселген. Бүгінде тағы 120-сының тұрғындары өз кезегін күтуде. Абаттандыру жұмыстары Солнечный 2 кентінде де жүргізіліп жатыр. Су өткізу желілерін салу бойынша шаруа бүгінде өз мәресіне жеткен. Қазір ұзындығы 57 шақырым болатын жол төселуде. Строительство началось в 2020 году. Құрылыс 2020-да басталды. Шаруаны биыл бітіреміз. Алайда электр желісін қажет ететін кей учаскелердегі жұмыс келесі жылға көшірілмек. Ал электр желісі келесі жылы тартылмақ. Эльмира Сатуақасова, Жанель Бисембаева, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.